тепе-тен түрде дәрежеде жүруі керек сол кезде бизнес өседі. Ұсыныс, предложение, орысшасы. Ұсыныс беру мақсатында біз қазір бәріміз бір бүкіл Қазақстан болып кооператив құрып жатырмыз. Кооператив дегеніміз не деген сұрақ келеді? Дұрыс па? Кооператив дегеніміз адамдардың өзара ұйымдасуы арқылы, яғни кооперация дейді, біріге отырып, бір ортақ мүддеге, бір мақсатқа жету үшін жұмыла жұмыс істеуін кооператив деп атайды екенбіз. Бұл дегеніміз, яғни әр адам демократиялық тұрғыда осы кооперативті басқара алады дегенді беріп отыр. Яғни бір адам бұл кооперативқа 50,000 эквивалент түрде кіретін болса, ал бір адам 100 миллионмен кіретін болса, екі адамның құқықтары бірдей болады. Түсінді ме? Яғни екеуі тең, бір дауысқа ие. Керемет емес пе? Бәріміз тенбіз, бәріміз осы кооперативтің тағдырын бірге шешеміз деген мағынада. Сол үшін біз осы модельді таңдап отырмыз, кооператив моделін, чтоб бәріміз, енді көп адамдар кәсіпкеріміз, производителіміз, өнеркәсіптеріміз, әрқайсымыз лидеріміз ғой. Сондықтан кооперативті бәрі лидер болып есептелінеді. Ұшсақ бәріміз бірге ұшамыз, құласақ бәріміз бірге құлаймыз. Сол себептен бұл ұйымдасу және де коллективное сознанияны реттейтін қозғаушы күш болып табылады кооператив деген. Ал енді жалпы кооператив қалай жұмыс жасайды деген сұрақ келеді. Дұрыс па? Кооператив өзара адамдарды ұйымдасу нәтижесінде олардың қалай жұмыс істеу керек екен, яғни стандарт дейді, стандартын разрабатывать етіп, онымен қоса сертификацияларды комитет арқылы мемлекеттік дәрежеде реттейтін күш. Екеуі бірге ұйымдаса жұмыс істесе, біз былайша айтқандағы таудың басына шығамыз ғой, түсінесіздер ғой. Ал егер бізде стандарт болса, сертификация бар болатын болса, кооперативтің арқасында біз тек қана Қазақстанның жерінде ғана емес, яғни басқа шет мемлекеттерге біз өнімімізді экспортқа шығарамыз, өзге елдерден алып келмейміз. Бұл керемет пе? Конечно. Керемет. Ал енді келесі, Рахымжан, өзіңіз таныстырыңыз. Жалпы